астанада кептеліс кезінде жолдың қарсы бетімен жүрген көлік кімдігі деген сұрақ әлеуметтік желіде әлі қызу талқыланып жатыр алайда жол ережесін үрес көл бұзға мемлекеттік көлікті парламенттің шаруашылық басқармасы бізді емес деп ат ала қашты мемлекеттік орынға тиесілі екенін сериясы болса да заң бұзғыш мерседестен президент басқармасы да бас отыр сонда көлік кімдікі ал электронды үкіметте жарияланған мемлекеттік көліктер тізімінде av сериясы дәл осы президент істері басқармасына тиесілі делінген естеріңізде болар бейнені түсіруші жүргізушінің айтуынша айтыуынша сексен бес ав нөмірлі көлік кептелісте тұрудан зерігіп қарсы бетке шығып айдаған мемлекеттік орынға тиесілі мерседес алдымен шыққан көліктерге де қарамаған шағымын ішкі істер министрінің блогына жазған тұрғынға министр жүргізушінің жазаланғанын он мың теңге айыппұл салынғанын айтқан